үкіметтің ынталандыру шаралары Қазақстанда тауарлық газ өндірісін ұлғайтуға мүмкіндік бермек. Бұл туралы бүгін Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайлов еліміздің газ саласын кешенді дамыту жөнінде өткізген жиында айтты. Кеңесте 2030 жылға дейін газбен қамтамасыз ету болжамы, сондай-ақ жаңа газ кен орындарын игеруді ынталандыру және тауарлық газ өндірісін ұлғайту шаралары қаралды. Осылайша мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша бірқатар реттеушілік және фиксалдық артықшылықтарды көздейтін жер қойнауын пайдалануға арналған жақсартылған модельдік келісімшарт енгізілетін болады. Бұл газ саласындағы қолданыстағы жобаларды іске асыруды жандандыруға, сондай-ақ тауарлық газдың ресурстық базасын кемінде 7,7 миллиардқа ұлғайтуға мүмкіндік береді.